Сәлем, бұл Миратрикс. 1994 жылы Квентин Тарантино өзінің ең әйгілі фильмдерінің бірін шығарады. Pulp Fiction, яғни криминальное чтиво. Қазақша қалай болады? Комментарийға жаза кеттіңіздер, мен құрастыра алмай жатырмын. Бұл фильмнің бір фишкасы бар, ол хронологиялық порядокта емес, араластырып көрсетілген сюжет желісі. Бұл фишканы ол француз жаңа толқынның майталмандарынан ұрлап алған, Трюфо, Гадардан, солардың фишкасы негізі. Және соны ойлап көрдім, мен YouTube-ты ақтарып, бұндай видеоны орыс тілінде де, ағылшын тілінде де таппадым. Криминальное чтиво, яғни Pulp Fiction фильмін хронологияда құрастырып көрейік. Давай ма? Хронология бойынша ең алғашқы сахнада болашақ боксшы Буч Куличтің үйіне әкесімен Вьетнам соғысын бірге өткен досы келеді де балаға алтын сағат табыстайды. Ол сағат әкеден балаға берілетін отбасылық мұра екен. Келген қонақтың айтуынша, Бучтың әкесі ол сағатты вьетнамдықтар алып қоймасын деп, оларды 5 жыл бойы бір жерінде сақтаған екен. Содан соң келген кісі де өзі 2 жыл сол сағатты өзінің бір жерінде сақтапты. Әрине Буч ол сағатты алады. Біраз жылдан соң Винс Вега деген бандит Еуропадан ақшқа оралады да, досы Джулс екеуі бастығы Марселостың бұйрығымен Брэд деген жігітке бара жатады. Жолда Винс кешке бастығының әйелін қыдыруға алып шығатынын айтып қалады. Джулс бастықтарының қатыгез екенін ескертеді де, әйеліне ешнәрсе істеп қойма деп ескерту жасайды. Джулс пен Винсент Брэдтің пәтеріне кіріп, керекті шабаданды алып кетеді де, Джулс Библиядағы бір үзіндіні оқып, Винс екеуі пәтердегі жігіттердің барлығын өлтіріп шығады. Басқа бөлмеде тығылған бір жігіт екі бандитті атып тастамақшы болады, бірақ оның оқтары бандиттерге тимейді. Содан бұл жігітті де анау өмірге аттандырады. Джулс пен Винсент Марселостың Брэдке арнайы жіберілген Марвин деген жігітті алып, Марселостың офисіне аттанады. Жолда Джулс оларға тимеген оқтарды жаратушы тигізбеді деген оймен бөліседі. Винс онымен келіспейді, содан Винс байқаусызда Марвиннің басына атып жіберіп, көлікті Марвиннің миімен ластайды. Джулс көлікті досы Джиммидің үйіне апаруға мәжбүр болады. Джимми досын басы жоқ Марвинмен көргеніне мәз емес. Оған қоса Джимми біраз уақыттан соң оның әйелі жұмыстан оралады да, мұндай сахнаны көрсе ажырасып кетеді дейді. Амал жоқтан Джулс Марселосқа звондайды да, ал Марселос оларға Вульф деген мәселелерді шешетін кісіні жібереді. Ол уақытты үнемдеуге көмектеседі де, Джулс пен Винсентті Джиммидің киіміне киіндіріп, көлікті Монстр Джоның СТО-сына қалдырып кетеді. Винс пен Джулс тамақтануға кетеді. Джулс пен Винсент бір бистроға келеді де, таңғы болған құдайдың қалауын қайтадан талқыға салады. Бір кезде Винсент әжетханаға кетіп қалады. Көршілес үстелде отырған екі ұры Йоланда мен Ринго өмірі туралы сөйлейді де, сөйлесіп болғаннан соң бистрода отырған адамдарды тонамақшы болады. Олар Джулстың шабаданын алмақшы болады, бірақ Джулс оларды тапаншамен көздейді. Әжетханадан оралған Винс Йоланданы көздеп алады, бірақ Джулс тонаушыларға құдайға сеніп өмірін өзгерткісі келетінін айтады да, ақшасын оларға беріп, оларды аман жібереді. Винс пен Джулс Марселостың кеңсесіне келген кезде ол есейіп кеткен Буч деген боксшымен бейресми төбелестегі жеңілісі жайында келісіп жатырғанын көреді. Сол кеңседе Буч пен Винсент сәл ерексіп қалады. Кешке Винс Лэнс атты есірткі сататын жігітке кіріп шығады да, сосын бастығының әйелі Мияға барады. Сөйтіп екеуі бір кафеге барып, сонда аңызға айналған би билейді. Би бәйгесін бұл екеуі жеңген жоқ, бірақ жақсы көңіл көтеріп, басты жүлдені ұрлап кетеді. Содан Винс әжетханаға кетіп қалады да, онда бастықтың әйелімен ешнәрсе бүлдіріп қоймайын деп үйге қайту жоспарын құрады. Ол кезде Марселостың әйелі Винстің қалтасында ұнтақты табады да, өле жаздайды. Есірткі ол зұлымдық, оған жоламаңыздар. Шошып кеткен Винс бастықтың әйелін сатушы Лэнстің үйіне алып барады да, сонда Мияның жүрегіне адреналин енгізеді. Сол түні параллельно Буч келісімді бұзып, қарсыласын өлтіріп қояды да қашуға мәжбүр болады. Ол мотельге келіп, қаладан кетпекші болады, бірақ оның былжыраған сүйіктісі Фабиан әкесі қалдырып кеткен сағатты үйде қалдырып қойған екен. Буч сол сағатты алып кетуге үйіне келеді де, үйде біреудің барын түсінеді. Бір кезде ас үйде жатқан автоматты байқайды да, әжетханадан шығып жатқан Винсентті көздейді. Тостердің дыбысынан шошып, Винсентті атып тастайды. Сағатын алып, мотельге қайтып келе жатқан Буч жолда Марселосты көріп қалады да, оны қағып кетеді. Өзі апатқа ұшырап, Марселостан қашады. Көшелердің арасынан қашып бір ломбардқа тап болады.
Ломбардтың иесі Марселос пен Бучты тұтқындайды да мотоциклі бар досымен бірге соларды зорламақшы болады. Бірінші болып Марселосты таңдайды. Олар Марселосты зорлап жатқанда Буч босайды да қашайын дейді. Бірақ әкесін тастамаған капитанды еске алып, Марселосты құтқарады. Марселос құтқарған үшін Бучты келісімді бұзғанын кешіреді Бучтың. Сөйтіп қаладан кетуін сұрайды. Буч жаңағы өлген жігіттің мотоцикліне отырады, мотельге оралады да бұлжыраған сүйіктісін алып қаладан да кадрдан да шығып кетеді. Осындай екен хронологиясы. Негізі көпшіліктің айтуы бойынша криминальное чтивоны хронология бойынша қарасаң қызық емес дейді. Менімше былайды қызық сияқты. Және де кейбір фанаттардың айтуы бойынша сол почти 20 жылдың ішінде Квентин Тарантино әлі де өзін асып түскен жоқ. Сол криминальное чтивода қойған бір деңгейін, планкасын. Сіз қалай ойлайсыздар, соны айтыңыздар. Лайктарыңызды аямаңыздар. Келесі көріскенше сау саламат.